Ал қазір одан әрі жалғастырамыз. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Отырар ауданы әуелден ақ төрт түлікті түгел өткізген аймақ. Елімізде ет экспортының көлемін ұлғайту жобасы қолға алынғалы мал өсіруді құп көрген шаруашылықтар саны күрт артты. Атадан қалған кәсіпке адалдық танытып келе жатқандар енді бұрынғыдай малдың санын көбейтуді доғарып, есесіне еті мен сүті мол асыл тұқымды түрлерін көбейтуге тырысып жатыр. Оған елбасының халыққа арнаған жолдауы түрткі болды. Ет экспорттау әлеуетін көтеруге қатысты мемлекет тарапынан көрсетілетін қаржылай қолдау Есімхан Мамақовтың тіршілігін ширата түсті. Сыбаға бағдарламасы арқылы берілген 6 миллион 300 мың теңге несие қаржыға шаруа 30 ірі қара сатып алды. Сыбаға бағдарламасының 2 жыл каникул дейді, каникулдың демалысы бар екен. Біз сонда аған малымызды, ірі қара малымызды 2 жылдың ішінде 2 төлдетіп алады екенбіз. Ақшамызды былай өзіміз семьямыз ақтасы дегенде 2-3 есе табысқа кенелді екенбіз. Табысқа кенелді деген сөз бала шағаңды, өз семьяңды, еліңді арғай дамыту деген сөз. Есімхан енді қорасындағы малын будандастыру, сұрыптау арқылы текті тұқымға айналдыруды мақсат етіп отыр. Ол үшін Алматыдағы шаруашылықтардың бірінен Герефорд тұқымды 2 бұқа сатып әкелді. Бұрынғы біздің бұзауларымыз, сиырдан түскен бұзауларымыз, бір жасарында кідеті бір 120 кило болатын болса ары кеткенде, мына Герефордтан түскен сиырымыз кідеті бір жасында 400-500 кило ет береді деп есептеп отырмын. Біздің отқанымыз сонда бір бұзаудан 3 бұзау отырып тұрмыз. Бір сиыр аналықтан сонда 3 бұрынғы бұзаулармен салыстырғанда 3 бұзау 3 аналық сиыр отырып тұрмыз ғой. Былтырғы жылы Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қаржылық құрылымдары арқылы өңірде жалпы саны 46 шаруашылық сыбаға бағдарламасын өз үлесін алған. Оларға 621 миллион теңге несие үлестірілді. Малдың басы есептесек, онда 3400 аналық бас сатып алды біздің шаруалар, 200 бас ол асыл тұқым бұқалар сатып алды. Ал биыл облыс бойынша тағы 20 шаруашылық асыл тұқымды мал санын көбейту мақсатында несие беру ұйымына өтініш беріп отыр. Бұл 2016 жылы әлемдік нарықта қазақстандық ет экспортының әлеуетін арттыруға септігін тигізеді. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.